Сонымен мен ҰБТ тапсыратын болдым. Мен неден бастарымды білмедім. Директор келіп, пән таңда деді. Выбери предмет. Мұғалімдер түрлі ұсыныс айтты. География – это бесконечные путешествия. Физика – это наше все. История – это твои корни. London is the capital of Great Britain. Менің қандай қабілетім бар деп ойландым. Кезінде маған атлас сыйлағаны есіме түсті. Ағылшынша оқитыным тағы бар. Мен ағылшын тілімен географияны таңдадым. Осылайша дайындық басталып кетті. Анам репетитор жалдап, олар менің сабағыма көмектесті. Жаттығатын сәт келді. Бір сағат ішінде барлығына жауап бердім. Технологиясы дамыған заман, маған көмектесе көр. О, таптым. Мына сайттың адресін жазып алу керек. Қажет дүние. Бәрін пончик жегендей қылғыта бердім. Дайындыққа қызу кіріскенім сонша, емтихан уақытының келгенін байқамай қалыппын. Кабинетке кірдім, отырдым. Қасымдағы қызбен амандастым. Привет. Привет. Тест кезінде ол тыным таппады. Телефонға жармасты, бірдемелерді оқып, іздеп әбігер болды. Берілген уақыт таусылып, біз шықтық. Мен тесттен өттім. Керемет. Университетке түстім. Балалармен таныстым. Мұнда тамаша екен. Өмірімнің керемет кезеңі басталды. Енді менің сүйікті жұмысым, бастысы мықты білімім бар.